Бүгінде елімізде шамамен 150-ге жуық күн, жел және су электр станциялары жұмыс істеп тұр. Олар өндіретін электр энергиясы елдің жалпы энергия балансында шамамен 6% құрайды. Сарапшылар бұл көрсеткішті 2050 жылға қарай 50%-ға дейін арттыруға болады деп отыр. Жасыл технологияларды дамыту мен салаға тың тетіктер енгізу президенттің сайлауалды бағдарламасындағы негізгі міндеттердің бірі екенін айта кету керек. Жасыл экономика түптеп келгенде қоршаған ортаға зиян келтірмей энергия өндірудің жолы саналады. Бұл жолда мемлекеттің жеткен жетістігі аз емес. Соның арқасында келешекте Қазақстанда энергия тапшылығы болмауы тиіс. Энергия жүйедегі жасыл технологиялар бүгінде мемлекет тарапынан үлкен қолдауға ие. Мәжіліс депутаты Екатерина Смышляева осылай дейді. Цена установится на аукционах. Бізде аукциондар өтеді. Яғни, егер бұрын баға жай ғана айналым арқылы белгіленсе, бүгінде баға жаңартылатын энергия көздерінің тарифтік аукциондарында белгіленеді. Сондай-ақ бізде кәсіпкерлік кодексіне сәйкес жабдықты орналастыруға дайын инвесторлар бар. Жаңартылатын энергия көздерінде бізде тарифтер белсенді түрде индекстеледі. Яғни, бұл осы технологиялардың дамуын ынталандырады. Бүгінде әлем энергияны жаңартылатын қуат көздерінен алуға ұмтылып отыр. Дамыған елдер әлдеқашан баламалы энергияны пайдалануға көшкен. Бұл тұста Қазақстан да қалыс қалған емес. Жаңартылатын энергия көздерінде аукциондық сауда-саттық бәсекелестікті дамыта түскен. Сарапшылар бұл электр энергиясының бағасын арзандата түседі деп отыр. Происходит очень большое снижение цены. Бүгінде баламалы қуат көздері бағасын төмендегені байқалады. Өткен аптада өткізген соңғы аукциондарда өте төмен тарифтер көрсетілді. Жел электр станцияларына инвесторлар 1 киловатт сағат үшін 10,5 теңге бағасымен ұтып алды. Еліміз инвесторларға жаңартылатын энергия көздерін нысандарын салу кезінде бірқатар жеңілдік пен мемлекеттік қолдау шарасын ұсынып келеді. Мәселен, іріктеу аукциондық рәсім арқылы өткізіледі. Бұл ретте жаңартылатын энергия көздерін нысандарын салу құнын арзандатудың арқасында олар беретін электр энергиясының тарифі жылдан жылға төмендеп келеді. Жасыл экономикаға өту концепциясының ішінде 2030 жылға дейін 15%-ға дейін жеткізуіміз керек, 2050 жылға дейін 50%-ға дейін жеткізуіміз керек. Альтернатив энергиямен бірге қоса. Кешегі аукционның өзінде 14 компания келді. Оның ішінде 10 компания жеңіп шықты. Енді біздің елімізде 10 гидроэлектростанция салынады. Енді кішкентай болса да, шағын болса да, бірақ сол кішкентай электростанциялар салынады. Мамандар бүгінде жаһандық деңгейде қор нарығындағы инвесторлардың назары жаңартылатын энергия көздері мен климаттық жобаларға бағытталып отырғанын айтады. Қазір дүние жүзінде таза энергияға деген сұраныс артып, іргелі компаниялар ауаға түсетін парникті газдардың ауқымын азайтуды көздеп отыр. Сондықтан сала мамандары жаңартылатын және баламалы энергия көздерін дамытудың ұзақ мерзімді стратегиясы қажет дейді. Айнұр Қуатқызы, Серік Қоңырбаев, Хабар 24.